Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, түс жору жайлы видеоларымызды көріп шығыңыздар. Ал бүгінгі видеомыз түсімізде айды көрсек қалай жоримыз, соған арналады. Жалпы түс жорушылар ай көруді жақсылыққа жорыған, себебі ай әдеміліктің белгісі және ислам дінінің негізгі нышандарынан болып есептеледі. Сондай-ақ бір оқиға айта кетейін. Мұсылмандардың анасы пайғамбарымыздың әйелі Айша түсінде 3 айдың үйіне кіргенін көреді. Сол түсін әкесі Абу Бәкірге айтады. Сол кезде Абу Бәкір: «Қызым, сенің арманың орындалды, себебі жер жүзіндегі ең жақсы 3 адам сенің бөлмеңде жерленеді», деп айтқан екен. Ол адамдар пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалям, Абу Бәкір және де Омар. Алла олардан разы болсын. Ал онда бастайық. Егер түсіңізде айды көрсеңіз, Алланың қалауымен жақсы беделге ие болғаныңызды білдіреді. Сондай-ақ ай көру жақсы істеріңіз бен Алла тағалаға жақындай түскендігіңізді білдіреді. Түсіңіздегі ай сіздің адал ақша тауып жақсы жаққа өзгеретіндігіңіздің белгісі де болуы мүмкін. Егер түсіңізде айды қолмен ұстап тұрсаңыз, мол табысқа қол жеткізетініңізді білдіреді. Бойдақ адам түсінде айды ұстап тұрса, жұбын тауып үйленетіндігін білдіреді. Түсіңізде толған ай көрсеңіз, сіздің бір беделге ие болатындығыңыздың белгісі. Егер түсіңізде айдың күнге айналғанын көрсеңіз, көп жақсылыққа қол жеткізетініңізді білдіреді. Түсіңізде айдың артында бір нәрсенің жасырынып тұрғанын көрсеңіз, жасырын сырлардың ашылатындығының белгісі. Түсіңізде ай мен күннің сізге бас игенін көрсеңіз, ата-анаңыздың сізге разы болғандығын білдіреді. Сондай-ақ түсіңізде ай көрсеңіз, сіздің құмар ойындарға жақын екендігіңіздің белгісі. Сол құмар ойындардан алыстасаңыз жақсы болады. Ауырған адам түсінде ай көрсе, дертіне шипа тауып, ауруынан айығатындығын білдіреді. Достар, осымен түс жоруға арналған шығарылымымыз аяқталды. Егер де біздің видеомыз ұнаған болса, лайк басып комментарий қалдырыңыздар және де подписаться бөлімін басып, қоңырауды басуды ұмытпаңыздар.